Kalay oylaysın? Kompüter aldında nege uzak oturuğa bolmaydı? Kompüter aldında uzak oturu barısında en aldımen özümüzdün densaulığımızga ziyan keltirumiz mümkün. Kaupsizlik ereşelerin bızu saldarmen tanıs bolayık. Kompüter aldında dırıs oturmau omırtkanın kisayuına akelet. Dene bitiminin dırıs damuına ziyan keltiredi. Uzak oturu жүйке жүйесіне кері әсерін тигізеді. Компьютер алдында ұзақ отыру, монитор мен ара қашықтықты сақтамау көздің көру қабілетін нашарлатады. Компьютер электр тоғына жалғанғандықтан сымда ақау болса, тоқ соғу қаупі бар. Енді осы ережелердің бұзылу салдарына тоқталайық. Компьютермен жұмыс істеу ең алдымен көзге күш түсіреді. Компьютермен жұмыс істеген кезде уақыттың қалай өткенін байқамай қаламыз. Кірпік қақпай отырғаннан көз құрғап талады. Ал бұл көздің көру қабілетінің нашарлауының бір себебі болып табылады. Көзді шаршатпаудың жолдары қандай? Ол үшін келесі талаптарды орындау керек. Мониторға дейінгі арақашықтық 60-70 сантиметрден кем болмауы керек. Компьютер алдындағы жұмыс 15-20 минуттан аспауы тиіс. Көз, мойын, арқа үшін арнайы белгіленген жаттығуларды жиі-жиі жасап отыру қажет. Экранның дәл ортасына қарау керек. Жұмыс істеу үшін дәрігер көзілдірік киюге кеңес берген оқушылар компьютер алдында міндетті түрде көзілдірік киіп отыруы керек. Ол көру қабілетін одан әрі нашарлатпауға көмектеседі. Көзге арналған жаттығуды компьютермен жұмыс істеген уақытта әрбір 10-15 минут сайын орындап отыру керек. Компьютерді пайдаланғанда арнайы ережелерді қатаң сақтау керек. Басты сәл еңкейтіп ұстаймыз. Иығымыз еркін, арқаны тік ұстаймыз. Тізе тік бұрыш болып бүгілген. Саусақтар мен білек бір сызықта орналасқан. Оқу құралдары оқушының алдында орналасуы қажет. Электр тоғымен зақымданған адамға алғашқы жәрдем көрсету тәсілдері. Біріншіден, компьютерді электр тоғынан ажырату керек. Екінші, қолда бар электр тоғын өткізбейтін құралдарды пайдаланып, зақымданған адамды тоқ көзінен алыстату керек. Дәрігерді шақырту керек. Күйіп қалған жағдайда көмек көрсету. Жарақаттанған жерге микробтар түспеуі үшін алдын ала целлофанмен орап, суық суда ұстау қажет. Күйген жерді асептикалық таңғышпен орап, қою қажет. Дәрігерді шақырту керек.